Бұл видеоны шұғыл шақырым бағдарламасының редакциясына куәгерлер жолдады. Видеодан отқа оранған автокөлікті көруге болады. Куәгерлер бұл оқиға Сайрам ауданында болғанын айтты. Opel Vectra мен Toyota Camry автокөліктері соқтығысып, расталмаған ақпаратқа қарағанда екі адам көз жұмған. Тілшілеріміз Түркістан облысының полиция департаментіне ресми ақпарат алу үшін сауал жолдады. Өрт сөндірушілері Түркістан облысының Қарабұлақ ауылындағы өртті сөндірді. Жеке үйдің шатыры мен жапсарла салынған қора жанған. Барлығы 200 шаршы метр аумақта қызыл жалын шарпыды. Өрт сөндірушілер тілсіз жауды ауыздықтап көршілерге таралу қаупін жойды. Қазақстандықтардың полицияға деген сенімі артқан. Бір жылда сенім деңгейі 4% өсіпті. Бұл ұлттық статистика бюросының сауалнама нәтижесінен белгілі болды. Ерлерге қарағанда әйелдер полицейлерге көбірек сенеді екен. Қоғам белсенділері полицияға сену қажет екенін айтады, бірақ азаматтар өз құқығын біліп, заң аясында қорғана білуі керек. Ал полиция мен оның кейбір өкілдер жұртқа сене ме? Өйткені жұртшылықта түрлі жағдайға түсіп жатады. Қазір қалай өтірік айтатынын қараңызшы. Зорлықшыл зорлаған теріске шығарып, педофил ақталуға тырысып, адам өлтіруші қылмысын мойындамайды. Мұндай кезде полиция не істеу керек? Оларды бұған да дайындайды. Полиция қызметкерлері әр үш жыл сайын аттестациядан өтеді. Заңдарды білу жөнінен тест тапсырып, физикалық норматив және қару ұстай білу машығын сынайды. Электрокөліктерге автотұрақтар тегін болады. 18 қыркүйектен бастап Қазақстанда тоқпен жүретін көліктерге жеңілдік жасайтын заң күшіне енеді. Бірақ көлік иелері темір тұлпарын арнайы реестрге тіркеу керек. Для включения в реестр льготников нет. Бенефициарлар тізіліміне кіру үшін электрокөлігінің иесі Алматы паркинг сайтынан өтініш үлгісін жүктеп алып, сол жерде көліктің техникалық төлқұжатын тіркеп, өзінің электронды цифрлы қолтаңбасы мен е-өтініш порталына бере алады. Сондай ақ Алматы паркингке келіп, иесі екенін растайтын құжаттарды ұсынуына болады. Елімізде автотұрақ жетіспейді. Әсіресе ірі қалаларда автокөлік күн санап көбейіп, көлік қоятын орын табылмай барады. Проникновение автомобилей в Казахстане. Қазақстанда электрокөліктер әлі кеңінен тарала қоймады. Еуропа, Америка не тағы басқа да дамыған елдермен салыстырғанда үлесі аз. Яғни бізде өсуге мүмкіндік бар. Көлік саны арта береді. Ешбір мегаполис көшелер шексіз кеңейте алмайды. Сондай-ақ ешкім автотұрақтар санын арттыра алмайды. Автотұрақтар үнемі жетіспейді. Бұл мәселені қоғамдық көлікті дамыту арқылы шешуге болады. Электрокөліктеріне жеңілдіктерді осы көлік түрін танымал ете түсу үшін жасап жатыр. Өйткені тоқпен жүретін көліктер экологиялық тұрғыдан таза әрі қоршаған ортаға зиян зат бөлмейтін болып есептеледі. Полицейлер жоғалған жасөспірімді тапты. 102 номеріне әйел адам хабарласып, қызының мектептен оралмағанын айтқан. Тәртіп сақшылары кәмелет жасына толмаған қыз баланы қоңырау түскен соң жарты сағаттан кейін тапты. Оқушы таяуда Арыс қаласынан Шымкентке көшіп келгені белгілі болды. Ол мектептен үйіне қайтар жолда адасып, басқа көшеге бұрылып кеткен.